қазір аяқ киімдердің соңғы топтамаларына маусымдық жеңілдіктердің науқаны қызған шақ. Ағымдағы жазда тиімді сауда жасап үлгермесеңіз, уақыт әлі де бар. Мысалы, тамыз айында тек ауа райының ыстық күндері ғана емес, күз мезгілінде де киіп жүруге жарайтын үлгілерді үнемді бағалармен сатып ала аласыз. Спорттық аяқ киім сатылатын әр сауда үйінде кроссовкалардың сан түрлі үлгілері болады. Олар өндірушісіне, бағасына, түсіне байланысты түрленеді. Алайда әмбебап күн сайын киюге жарайтын аяқ киімдерді табу оңай емес. Армысыздар, эфирде Абайлаңыз импорт бағдарламасы және мен Мөлдір Доспаева. Бүгінгі хабарымызда ұзақ киюге жарайтын кроссовкаларды таңдауды үйренеміз. Ыңғайлы әрі тиімді. Отандық дизайнерлер бұл аяқ киім үлгісін заманауи технологиялармен әзірлеп, соңғы сән үлгілеріне сай етіп тігеді. Сондықтан спорттық аяқ киімді ел тұрғындарының басым бөлігі тұтынады. Могу смело заявить, что біз Қазақстандағы аяқ киім өндірісі саласындағы аты танымал компаниялардың біріміз деп сенімді айта аламын. Біздің өнімге деген сұраныс күн санап артып келеді. Өткен маусымдарда компаниямыздың өнімін таңдағандар осы жолы достарымен, отбасыларымен келіп аяқ киім сатып алып жатыр. Егер өткен жылы Алматыдағы осындай спорттық аяқ киім тігетін компания айына 200 жұп тауар шығарса, бүгінде өндіріс көлемі 5 есеге артқан. Зауыттың нарыққа ұсынатын үлгілерін мыңдаған сән қойылар сатып алады. Өндірісті мұндай деңгейге жеткізу оңай болған жоқ дейді кәсіпорын басшысы. Олар материалдар мен шикізатты көптеп сатып алып, қызметкерлерді арнайы оқытып, жеке пішін әзірлеген. Осылайша брендті ел ішінде барынша танымал ету үшін аянбай қызмет еткен. Өйткені нарық ішінде бәсекеге қабілетті болу оңай емес. Десек те, төгілген тердің жемісі бар. Бүгінде компания ел мақтанатын 10 лейблдің қатарына енген. Вся цепочка. Аяқ киімдердің өндірісі әлемдік стандарттар бойынша жасалады. Біздің өнім импорттық тауардан еш кем түспейді. Кейбір үлгілерді шетелдік аяқ киімдерден артық дередім. Қазақстанға әкелінген импорттық өнімнің қалай жасалғаны белгісіз. Ал біздің цехтағы барлық үдеріс тұтынушыларымыз үшін ашық. Аяқ киімдердің қандай шикізаттардан, қандай жолмен тігілетінін көрсетуге дайынбыз. Біз тек табиғи материалдармен жұмыс істейміз. Аяқ киімнің табиғи былғарыдан ба, әлде синтетикадан әзірленгені дұрыс па? Бәріміз бұрыннан бері синтетиканың дем алмайтын, тез тозатын, терлететін материал екенін жақсы білеміз. Оған қарағанда таза былғарыдан жасалған аяқ киім кигенді жөн көреміз. Қазақстандық аяқ киімдер сапасы жағынан өте жоғары болып келеді. Яғни қазақстандық өнімде біз былғарыны өзіміз өндейміз. Ол былғары өте жұмсақ болып келеді. Негізінен жақсы аяқ киім аяққа ыңғайлы болу керек. Бұл аяқ киім таза былғарыдан жасалынған. Бұл былғарыны біз Алматыда өндейміз. Және негізінен бұл аяқ киім итальяндық фурнитурадан жасалынған. Іші де барлығы былғарыдан жасалынған. Өте жұмсақ болып келеді. Аяқ киімге аяққа ыңғайлы және желімі көрінбеген. Иісі жоқ. Егер сіз спортшы болмасаңыз, ауыр өндірістік аймақта жұмыс істемесеңіз, күнделікті киіп жүргенге ыңғайлы былғарыдан артық ешқандай материал таба алмайсыз. Жасанды былғарыларда өзі көрініп тұрады. Ішкі иісінен, иісінен және де сапасынан өз білініп тұрады. Ұстаған кезде ол қатты болады. Ал таза былғарылар ол ұстаған кездің өзінде жұп-жұмсақ. Жасанды былғарыда иісі болған себебісі көбінесе химиялық таза емес нәрселер қолданғандықтан сонда иістер пайда болады. Және ол аяқтың көбінесе грибок дегенде ауруларға алып келеді. Аяқ саңырауқұлақтары себепсіз пайда болмайды. Кейбір аяқ киімдердің материалдары түрлі қоспалармен өңделеді. Нәтижесінде микробтар түзіліп, олардың көбеюіне ыңғайлы орта пайда болады. Кейін жағымсыз иіс шығып, адамның өзін жайсыз сезінуге әкеледі. Кейде тіпті адамның терісімен қатар өзінде улауы мүмкін. Сондықтан кроссовкаларды тым ұзақ немесе жиі киіп жүруге болмайды. Эти заболевания могут быть. Бұл дерттер өте қауіпті болуы мүмкін. Өйткені өзінен кейін көптеген асқынуларға әкеледі. Демек, адамдар арасындағы инфекцияның тарауына әкеп соқтырады.
Әсіресе, өне өскен тырнақ пайда болса, міндетті түрде хирургиялық операция жасатуға тура келеді. Бұл өз кезегінде емделушіге біраз жайсыздық туғызады. Табан ауруларының мамандары аяқ киімді күніне екі рет ауыстырып отыру керек дейді. Сапалы аяқ киімнің ұлтарағы алынып салынбалы болу керек. Ол былғарыда немесе картон бетінде жатуы тиіс. Ұлтарақ табанның негізіне тексон деп аталатын арнайы желімен жабыстырылуы қажет. Бұл зат ылғалға төзімді. Әр фирманың таңбасы өзінікі бөлек болады, мөр секілді. Негізінде ұлтарақ былғарыдан болған өте дұрыс, өйткені ол ең біріншіден табиғи зат, және де ол жаңағы адамның аяғын терлетпейді. Және де қозғалыс кезінде де өте ыңғайлы. Содан кейін ол жаңағы бүкіл ылғалды өзіне сіңіріп алады дағыны, жаңағы адамның жаңағы ыңғайлы, қолайлы жүруіне көмектеседі. Кейбір өндірушілер былғарға химиялық заттар қоспайды, яғни былғарыны химиялық жолмен жасап шығарады. Сөйтіп жаңағындай нағыз былғары мен жаңағы жасанды былғарының айырмашылығын байқамай қалуы мүмкін. Табиғи емес материалдардан жасалған ұлтарақтың да түк пайдасы жоқ. Ал егер ол аяқ киімге алынбастай жабысып тұрса, товарды сатып алмай ақ қойсаңыз болады. Мұндай үлгілерден әдетте толуолдың иісі шығады. Бұл түссіз улы сұйықтық. Ол адамның жүйке жүйесін зақымдап, табан арқылы бүйрекке де зиянын тигізеді екен. Сапасыз аяқ киімнің жаман жақтары ең біріншіден адамның денсаулығына зиян. Яғни, егер де сіз оны сапасыз жаңағы аяқ киім сатып алатын болсаңыз, ол сізге біріншіден жаңағы аяқ ауруларына әсер етеді, яғни онымен күресуге тиіс боласыз, және де жаңағы көптеген жаңағы онкологиялық ауруларға себеп болады. Өйткені ол жерде көптеген химиялық қоспалар қосылған, жаңағы белгісіз заттардан жасалынған болғаннан кейін ондай аяқ киімдерге жаңағы мүлдем жоламайды. Ол заттар қанға да түсіп кетуі мүмкін, салдарынан адамның ағзасы уланады. Зиянды үрдіс әсіресе ауа райының ыстық кездері де тарайды. Улы толуолдың кесірінен адамның басы айналып, ауырып, ұйқысыздыққа шалынуы мүмкін. Жалпы спорттық аяқ киімдердің іші қандай құрамдауыштардан тұру керек? Мұны аяқ киім жөндеу шеберлері жақсы біледі. Спорттық аяқ киімді жөндеу пайдалы бизнес дегенге сену қиын, алайда әр қазақстандықтың гардеробында кроссовкалардың кем дегенде бір жұбы бар. Бүгінде оларды жасы да кәрісі де киеді, бірақ спортқа арналған аяқ киімді жаттығу үшін алатындар аз. Серуен дегенде дүкенге барғанда кейбірі тіпті жұмысқа барып келгенде киеді. Сондықтан аяқ киім жөндеу орындарына кроссовкалар көп әкелінеді, ал шеберлер бұл жұмысты аса қаламайды екен. Біздің шеберханаға аптасына 5-6 спорттық аяқ киімдер келіп тұрады. Неміс өндірісі және Америка, Қытай. Үш елдікі ең көп жиі кездесетін. Сапасыз аяқ киімді ең бірінші бағасы арқылы білсе болады. Сапасы төмен аяқ киімдер бағасы да арзан болады. Және Қытайда жасалған аяқ киімдердің жалғанды былғарыдан жасалады. Және торлары ашықтау болады. И сол себептен кішкене сапа жағынан да төмен, аяққа да кішкене зияны бар. Неше түрлі иістер дегенде сондайлар пайда болады. Мамандардың айтуынша, жаздық немесе спорттық аяқ киімдерді таңдағанда тауардың матасына көп көңіл бөлу керек. Күнделікті киіп жүргенге ірі қара мал терісінен әзірленген кроссовкалар жақсы. Аяқ киімнің ішкі жағынан жөндеуге болмайды. Ол себебі ол адамның аяқ киімді қалай киетініне байланысты. Аяқ киімнің көбінесіне былғарысына қарап таңдаған дұрыс, және ішкі және сыртқы тігісіне қарап алған дұрыс, және де табанның қалың болғанына мән беру керек. Бренд дүкендерінен алған дұрыс аяқ киімдерді, ол жақта 100% кепілдік береді. Спорттық аяқ киім индустриясының дамығанына 10 жылдың жүзі өтті. Осы орайда шетелдік тауарлардың маркетингі тиімді. Тек дүкендердегі сан түрлі үлгілердің ішінен өзіңе қажеттісін, сапалысын, қолжетімдісін таңдай білген маңызды. Бүгінде нарықтағы қазақстандық спорттық аяқ киімдердің үлесі 2%. Алайда олардың сапасына күмән жоқ. Оны жергілікті өндірушілер дәлелдеп үлгерді.